Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, подписчиктер, қалайсыңдар? В общем, бүгінгі видео, короче, «Твой личный магазин» деген бір нәрсе шыққан. В общем, осы ивентті тонайтын боламыз. Сана тіркеліп, лайкымызды басып отырайық. Так, маған бірінші пополнение ғана очки берді. Мына очкиді берді. Қайда, қайда, қайда бұл очки? Домалақ очки, в общем, мынандай. Білмеймін, маған ұнамады негізі. Кімге ұнады? Комментарийға жазып кетейік. Так, менің арманым 500 подписчик, так что 500 подписчикке жеткізіп тастайықшы, өтініш. Так, бірінші очередь мен мына сумка драконды алғым келеді. Өзім осы сумка драконды ала алмай жүргем. Вот, сумка дракон алдым. Барамыз, коллекцияға кіреміз. Рюкзак өте керемет сумка. Бәріне советовать етемін мынау. Өзіме қатты ұнайды. Әдемі. Бомба. Бомба, честно говоря. Так, енді АК пылающий дракон, АК дракон дейді көбінесе. Так, енді адамды кидік. Ей, мынау да қоймады ғой. Так, адамды киіп алдық. Лутбокс, міне. Ух, бисмиллахи рахмани рахим деп алайық та. Ашайық. Бір біртіндеп ашайық. Өтініш, давай, енді АК дракон. Мен көп түсіре алмай жүрмін. АК дракон түссе, вот бомба болатын еді. Четко кететін еді. Блин, давай навсегда, өтініш, давай. Елки, давай, давай, түсші, түсші, АК дракон. Пылающий дракон. Блин, давай, давай, түсші, түсші, түсші. Алты лутбокс қалды. Өтініш, Гарена, Гарена, давай. Түсір. Енді соңғы төртеуін ашып жібереміз. Блин, АК дракон өкінішке орай түскен жоқ. Қанша күнге түсіпті, бірақ қарап жіберейік. АК дракон 19 күнге түсті. Так, енді қайтадан «Твой личный магазинге» кіреміз. Вот, енді не алсам болады? Мен, так, мен алсам болады. А, в принципе, ше. Вот, мынау эмоция керек, осы эмоцияны алып алайын, кунг-фу дегенді. Кеттік, коллекцияға кіреміз. Қайсы эмоцияны алып тастасам болады? Тек мына эмоцияны, в принципе, алып тастасам болады или мынаны алып тастайын да. Осыны алып тастайын, осыны киіп алайын. Хоп, хоп, хоп. Хоп, хоп. Әдемі, әдемі, әдемі. Четко, четко. Енді так, Скар Купидон бар. Скар Купидон бар екен. Оны алсам қалай болады екен да? Блин, ойланып керек, мынаған ше. Біреу ма? Біреу? Так, менде бар бұл, сол үшін біреу болып тұрған шығар, может, да? Ака, ай, нені алайын ба, Скар Купидон түсе ме екен? Оны түсу, түсу, ой, екі талай ғой, түседі ма? Кім біледі? Так, 96, 98. Екеуіне жетпейді да. Мына ала салайын да. Осыны ала салайын. 85 алмазға, алмазға біз 85 алмазға почти дым ала алмайды екенбіз ғой мұнда да. Неге өзгертетін алып алсам болады негізі ше, былай. Неге ауыстыратын алып алсам болады? Все, ала салдым. Так, сіздермен болған мен, Шака. Лайк басып, арнаға тіркелуді ұмытпаймыз. Келесі стрим видеоларда кездескенше. Давайте.